бюджетті өзгерту қиын дейді мәслихат депутаттары астанада саяси коммуникация тақырымында өткен конференцияда мәслихат депутаттары бюджет мәселесін талқылады неге мемлекеттік органдар бюджет қаражаты жайында ақпаратты жасырады сарапшылардың айтуынша мемлекеттік орган қызметкерлері үшін біліктілігін арттыру курстарын өткізу керек мысалы баспасөз хатшылары бұқаралық ақпарат құралдарымен жұмыс істейтіндер қоғам өкілдерімен өткізген жөн маслихат дегеніміз жергілікті жердегі шағым парламент мәжіліс пен сенат депутаттарынан айырмашылығы маслихат депутаттары жалақы алмайды бұл олардың қоғамдық жұмысы болып табылады яғни маслихат депутаттары үшін болашақта бұйырып жатса парламент депутаттығына салынған сара жол жергілікті маслихаттың жасап жатқан қызметі көп жағдайда қоғам назарынан қалып қояды осылайша маслихат жұмысын қоғам мен бақтан жасырады осылайша маслихат жұмысын қоғам мен бұқаралық ақпарат құралдарынан жасыратын сияқты басты проблеманың бірі қоғам үшін ашық жариялануы тиіс ақпараттар легін мемлекеттік орган жоқ жерден жасырып отырады қолында бар билікті пайдаланып ақпаратқа қол қолжетімділікті шектеп отырғандар қуантпайды әрине какая информация по закону открыта то есть какую информацию они должны заң бойынша қандай ақпарат ашық қай ақпарат бізге жетуі керек қандай ақпаратқа шектеу бар олар фейк тарамау үшін жасырмай ресми ақпарат беріп отыру керек депутаттар мен мемлекеттік органдар ақпаратты жасырып отырғанда фейктер мен қауесеттер тез тарап кетеді ал халыққа ашық ақпарат керек депутаттар халықтан нені жасырып отыр қазақстанда мемлекеттік органдардың ашықтығы өте төменгі деңгейде көптеген маслихаттар әлі күнге дейін ашығын айтатын ақпаратты жасырады мысалы өз бюджеттері жайында мәліметке келгенде құпиялық сақталады жергілікті депутаттар әкімдіктің отырыстарында маслихат аппаратынан аса алмаймыз деп отыр сессии маслихатов практически закрытые маслихаттардың сессиясы жабық өтеді онда ешбір сұрақ ашық талқыланбайды депутаттарға комиссияда талқылаңдар дейді ал бақ отырған сессияда ашық талқыламаңдар дейді бұл дұрыс емес қой талқылау ашық болу керек тіпті бюджетті де өзгерте алмаймыз әкімдік дайынын береді соған дауыс береміз өкінішке орай сайлаушылар депутаттардың жұмысын көрмей отыр депутаттар мәслихат аппаратынан аса алмайды барлық сұрақты депутаттар емес аппарат шешеді олар депутаттарға тәуелді емес себебі бұлар мемлекеттік шенеуніктер олар бақпен жұмыс істегісі келмейді сондықтан ақжол партиясы мәслихат аппаратының қызметкерлерін тағайындамай өзіміз сайлауымыз керек деп ұсындық әлі күнге дейін маслихаттың журналистермен жұмыс істеуі бір жолға қойылмаған салдарынан қоғамда жергілікті жерлерде халық сайлаған маслихат депутаттары құпия істермен ғана айналысады деген ой қалыптасады халықпен қоян қолтық жұмыстың жоқтығы бақ үшін ашық ақпарат бермеудің салдарынан маслихат депутаттарының абыройы да артпай отыр себебі олар әкімдіктің айтқанынан шыға алмай бас отыра береді дейді сарапшылар әселім қалкен ахмедияр ілиясов тдк қырық телеарнасы астанадан